Ема, зорға жеттім ғой. Ауылым, жеттім ғой соған. Қой, мен видео түсіріп тастайыншы ақыры, осы блог қылып кішкентай. Ей, йоу, бәріңе сәлем, достар, сендермен бірге мен, Сакон. Бүгін мен, достар, ана өткендегі болттағы үй ше, сол деген ақша тауып алып едім ғой. Ақша болғанда енді рубин ше. Осын деген жартысын үйде тастап кеттім. Кейін мен қазір мен қаладан, қараңдаршы, ПК сатып алып келе жатырмын ғой, одан қараңдарсай. Видеокартасына қараңдар, ебать қой. Қараңдар, осындай розовый процветкасымен ПК сатып алып келе жатырмын осындай енді. Қазір осыны тест етіп көретін боламыз, достар. Так, қазір мен, ей, ё-моё. Ну, осы жерде тұра берсін, қазір көріп шығайыншы мен. Ей, тоқта. Тоқташы, тоқташы. Кроватым кәне мен? Мына жерде кровать тұр еді ғой, иә, достар. Камерам кәне менің? Не болып жатыр? Үйге ұры түскен ба, не? Тоқта, е! Ұры түскен деп қоймай. Тоқта. Рубин, Рубин, Рубинді қара. Сундук, сундук. Ей! Қайда ақшалар? Рубин, қайда? 24 рубин тастап кетіп едім ғой мен. Ұры түскен ғой мынау точно үйге, достар, бәле. Прикинь, топорымды қалдырып кеткен бірақ. Е, ана ұры ше? Неғып бәр нәрсені алып кетпеген, или подозрение болмасын деп ойлаған ба? Е, мен ұрыны ұстап алсам айран бар ғой. Күтемін мен осыны. Әдейі қазір мына ПК-ны бүйтіп мына жаққа қойып қоямын да, достар. Міне, қазір ПК-ны мында қоямын. Қосып қоямын өйстіп. Міне, мына жерге камераны да қосып қоямын. Ауылдың арқасын қарап отыратын қылып. Қазір бұл ұры қайтып келеді ғой бәрібір деген анық қол деген. Менің үйімде заттар қалғанын біліп қайтып келеді. Ешек ұры екен бар ғой. Шетелдерден сұрап келейінші барып. Ештеңе көрмеппін ма? Шетелдер ау. Әне бір житель тұр екен. Житель! Житель! Ей, житель! Жота мен Сака, қалайсың, қай жақтан келатсың? Ей, не қыласың, қаладан келе жатырмын сол. Е, сен менің үй жағымда бір ұры ма біреуді көрген жоқсың ба? Жоқ, неге? Е, мен, короче, заттарымды ұрлап жатыр, ұры түскен бар бәле. Ё-моё, білмеймін, көрген жоқпын мен. Ә, сен көрмедің ба? Жүрші, мына жительдер. Ә, жительдер! Короче, мені тыңдаңдар. Менің үй жағымнан сендер кеше ма бір адамды көрген жоқсыңдар ма ешқандай? Қап-қара киініп алған ба, білмеймін, әйтеуір ұрыны. Жоқ, жоқ, ешкім көрген жоқпыз. Білмеймін, мен кетіп қалдым қалаға. Мен үйде жаттым. Мә, бұлар да ше, достар. Дым білмей қалады да. Ладно енді. Күтемін, өзім күтемін енді ол ұрыны. Басқа не істеймін енді? Үйде жатып күтемін енді. Ноутбугым да жоқ па, е? Кішкентай телефон жатып, телефон көріп жатамын ғой деймін, достар. Броня да жоқ. Ботинкамды киіп алайыншы на всякий случай. Так, достар, күтетін боламын енді мен телефон көріп кішкене. Қане, қане, тез тез кету керек бұл жерден. Қимылда, қимылда. Не ой? Е, тоқта. Біреу сөйледі ма бағана? Достар, ұры келген сияқты. Қазір соғысатын боламыз. Дайынсыңдар ма? Тез тез кетейік, ұрлайық та. Болсаңдаршы. Е! Аа! Алға! Ой, ойбай, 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 ойбай. Ема, достар, аналар мені өлтіріп тастады. Қазір мен бұларға мына жақтан креатив сатып алдым, қазір көрсетемін мен бұларға мені өлтірген қандай болатынын. Қазір бәлем. Тоқтап тұрыңдар сендер. Қазір. Мыналарды үстіме киіп алайын. Алмазный сет тауып алдым. Бергендер, е. Бері кел. Айырып жіберем бар ғой. Қайда кеттің де? Кел. Кел қане. Соғысайық. Мә саған. Мә, бері кел. Қашып бара жатқан арандар. Мә. Қайда кетті? Өлді ме? Бері кел, бері кел. Қашып бара жатыр, достар. Қашпа, ей. Ә. Секіріп ұрады ғой мыналар. Мә, өлді біреу. Өлмепті әлі. Мә, өл. Біреуі қашып кетті. Бері кел, қайда кетті? Қайда кетті, достар? Жоғалтып алдым. Ай, крипер. Кет, кет. Жоқ. Қаш, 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 қаш. Қаш, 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 ебайт. Қаш, қаш, қаш. Міне жүр ғой. Бері кел. Е. Міне саған. Міне саған. Мә саған. Өл, ебайт. Е, тағы жүр ғой мыналар, е. Қазір, достар, мен бәрін өл. Жат. Жат. Достар. Мына қараңдар, мен мына екі ишак басты ұстадым. Ботинка мен шлемім сынып кетті ғой. Бұлар мені тонамақшы болған екен қазір енді. Барамыз. Участковый келеді. Чё там, е? Маскаларын жұлып алғансың ғой, достар, бетіндегі. Міне мынандай адамдар екен. Өйстіп мені тонамақшы болған екеуі. Е, бәрібір бізге сен ештеңе істей алмайсың. Біз әлі қайтып келеміз. Қайтып келеміз дейді. Қайтып келмек түгіл, сен бірінші мына жіптен босанып алсай, бауырым. Қайтып келеміз деп қой ғой. Біз әлі сенен кек аламыз, біз бұны ұмытқан жоқпыз. Кек аламыз? Дайынмын мен кек алуға. Келіңдер онда. Өтіріктен өзінше отыр ғой. Қой енді, достар, қазір мен полиция күткен келгенін күтемін да енді ақырында. Мыналарды беріп жіберемін. Не айтпақшы, достар? Е, ұрлаған заттар не? Заттарды біз саған қайтарып бермейміз. Ешқайда айтпаймыз. Е, жап аузыңды. А! Қазір бәрі полицейский келген кезде бәрін сайрап айтып береді ғой. Достар, енді осындай видео болды. Арнаға тіркеліңдер.